Бокстан әлем чемпионатының ширек финалдағы кездесулері өтті. 49 келі салмақ дәрежесінде шаршы алаңға шыққан жерлесіміз Біржан Жақыпов Пуэрто-Рико спортшысы Энтони Чакан Риверені ұтты. Біржан ендігі қарсыласы кубалық Йоспа Вейте Сота болмақ. 56 келіде өнер көрсеткен Қайрат Ералиевте куба боксшысы Рабеси Каразанадан басым түсті. Ал жартылай финалдық кезеңде Ералиев Әзербайджан өкілі Жавид Чалабиевпен қолғап түйістіреді. 64 келіде Мирей Ақшалов Қырғызстан спортшысы Ермек Сәкеновтың жолын кесіп, жарысты жалғастыруға мүмкіндік алды. Дәл осындай жетістікке Жәнібек Әлімханұлы, Берік Абдрахманов және Данияр Елеусінов жетті. Ертең әлем чемпионатында демалыс.